Отағасының екі бүйрегі істен шыққан бес балалы ана болса шарасыз. Басты уайымдары баспананың жоқтығы. Жағдайсыз жанұяның жан айқайын қайырымдылық қоры жеткізді. Жомарт жандардан жақсылық күткен бір отбасының бүгінгі халін тілшіміз Дидар Қалқатайқызы көріп тілдесіп қайтты. Бұл біздің проходымыз. Ну там мына жерде байқайсыздар, суық мына жер. Арт жағы қабырғада то что мен екі комнатада ғана отырамыз. А у нас ванны вот воды нету. Вот у нас ванны. Вода замерзает. Мы набираем воду. Мынау біздің кухня. Мына кішкентай. Мына жерде тамақ ішеміз бес баламен. Жолдасым жерде отыр. Анар Нұрышева мен Жангелді Ахметов мамыр айында Ақтас елді мекеніне көшіп келген. Тұрып жатқан уақытша паналарын бөліп төлеп, артынша сатып алмақ болып жоспарлаған. Жағдайсыз отбасының мақсаты балаларын қалада оқытып, білім алулары үшін барлық мүмкіндікті жасау болды. Отағасы бірнеше ай орталық саябақта жұмыс жасап, отбасын асыраған. Алайда ауру айтып келмейді. Желтоқсан айының 29-ы күні ауырып, жедел түрде ауруханаға түседі. 29-ы біз Саранға, ой, Сараны скорый мен үйге шақырдым. Уже 25-нен кейін уже үйде біз өзі дәрішіп сүйтіп жүрді. Болған жоқ, уже 29-нан бастап уже реакция все уже өзгерді. Сосын мен 29-ы скорый шақырттым. Давлениесін мерілі, үйде давлениесі уже 180 болды. Сосын алып кетті 180 давлениемен Саранға. Саранда там қан алды, мача. Сосын анализдер алды. Жангелдіге гемодиализ, бүйрек жұмысының бұзылуы диагнозы қойылып отыр. Оның бұрын жалақысы 200 мың теңге болған. Ал Анар көпбалалы ана болғандығы үшін 69 мың теңге қаржы алады. Енді отағасы төсек тартып қалды. Балаларымның болашағы не болмақ деп уайымдаған ана халықтан көмек сұрады. Халықтан не сұраймын мен? Енді жолдасымнан да жағдайға түскенін ол өзі білген де жоқ. Маңдайына жазғанын көреміз. Енді врачтар айтып, гемодиализ аптасына 3 рет алынады, қан құйып отырады. Енді не рабочий не деп. Істей алмайды жұмыс. А мен жұмыс істеу үшін мен 5 баланы мектеп, оны күтуім керек. Халықтан не сұраймын, мен көмек сұраймын. Үйдің жағдайын ау. Қарауларыңызға болады, жуынатын жер жоқ, ванны не жоқ. Мен үлкен ұлым 13-те үйде тазикке жуындырғанға ұялады. Жангелді бүгінде жұмысқа мүлде жарамсыз. Ес біліп қалған балалардың да мұндай баспанада тұрғысы жоқ екендігін айтты. Бұл үйде кран жоқ, жуынатын кран жоқ. Сосын пешпен. Тамақ пісеміз олады. Қыста қысылтаян күйге түсіп шарасыз отырған отбасыға көмек қолын созам деген жомар жандар төменде көрсетілген реквизитке қаржы жіберсе болады. Бұл көмекті ұйымдастырып отырған Добро Караганда қайырымдылық қоры. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.